Бисмиллахиррахманиррахим. Аса мейірімді, рахымды Алланың атымен бастаймыз. Құрметті көрермен, бүгінгі сабағымыз Ықылас сүресі. Иншалла бастасақ. Бисмиллахиррахманиррахим. Бірінші аятымыз. Құл хуаллаху ахад. Осы бірінші аятта Құл хуаллаху Әрпін орнына көбісі әрпін айтады. Құл хуаллаху. Яғни бұл қате болады. Ол жерде әрпі болады. Құл хуаллаху әхәд. Аллаху самәд. Алла. Ол жерде дауыстарыңызды көтеріңіздер. Аллаху самәд. Ләм әрпі екі рет айтылады ол жерде. Аллаху самәд. Лам ялид ва лам юлад. Үшінші аятында лам ялид ва лам ю деп көп сөз жүресіздер кейде. Осыны тек бір алиф созсаңыздар жетеді. Лам ялид ва лам юлад. Ерінді алдыға шығарыңыздар у әрпінде. Лам ялид ва лам юлад. Ва лам якуллаху куфуван ахад. Бүгінгі осы сабағымыз осымен аяқталады. Алла Тағала баршамызға пайдалы етсін. Енді сіздерге дұрыс оқылуын оқып берсем, қайталап отырсаңыздар болады. Бисмиллахиррахманиррахим. Құл хуаллаху ахад. Аллаху самәд. Лам ялид ва лам юлад ва лам якуллаху куфуван ахад. Осымен сабағымыз аяқталады. Келесі дәрісіміз Фалах сүресі. Алла Тағала баршамызға алып жатқан білімдерімізді пайдалы берекелі етсін.